Кезекті бекет оқу жаттығу зақым елген хлоры бар цистерна вагонына байланысты болды. Апат орнында қандай жаттығулар жүлді? Келесі сюжетте. Сценарий бойынша Каустик акционерлік қоғамы бағытындағы 50 тонна хлоры бар цистерна вагонына зақым келді. Нәтижесінде жарты тонна хлор ағып кетті. Мамандардың уланып, зардап шеккен адамдарды құтқаруға жет болды. ЖД цистерна хлора в количестве. Жергілікті авариялық құтқару қызметі бірден оқиға орнына келді. Екі адам зардап шекті. Олар тепловоз машинисі мен жолдарды қараушы. Бұл адамдар бірден құтқарылды да жедел жәрдемге жеткізілді. Хабарланған аймаққа құрамында газ құтқарушылар, өрт сөндірушілер, дәрігерлер кіретін кәсіби авариялық құтқару қызметі келді. Мамандар мұндай жаттығуды өткізіп тұру маңызды екенін айтады. Себебі техника кез келген уақытта бұзылуы мүмкін. Оқу жаттығу арқылы құтқарушылар дағдыларын пысықтап, аз уақытта зардап шеккендерді құтқара алады. Жұлдыз Қабылденова, Ертіс ақпарат.